Басты ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Кемеровада болған қайғылы оқиғаға байланысты Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинге көңіл айту жеделхатын жолдады. Мемлекет басшысы Кемерово қаласының сауда және ойын-сауық орталығындағы өрттен көп адамның көз жұмғаны туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдады. Қазақстан халқының және жеке өзімнің атынан қаза болғандардың туыстары мен жақындарының қайғысына ортақ екенімді жеткізуіңізді сұраймын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып, отбасыларына оралуына тілектестік білдіремін делінген жеделхатта. Ресейдің Кемерово облысында Зимняя Вишня сауда орталығында болған қайғылы оқиғаға қатысты ертеңнен бастап 3 тәулік қаралы күн деп жарияланды. Ал соңғы мәліметке қарағанда өрттен қаза тапқандардың саны 64-ке жеткен, тағы 50 шақты адам жарақат алып, 16 кісі әлі табылмай жатыр. Жапа шеккендерге жан-жақты көмек көрсетілуде. Ал еліміздің сыртқы істер министрлігі сауда орталығындағы өрттен қаза тапқандар мен жапа шеккендер арасында Қазақстан азаматтары жоқ деп мәлімдеді. Соңғы деректерге қарағанда қаза тапқандардың саны арта түсуі мүмкін. Себебі із-түссіз жоғалған ондаған адам әлі табылмай жатыр. Оның үстіне сауда орталығындағы кей жерлерде шоқтармаздап өрт қайта тұтана бастаған. Апаттың неден болғаны әзірге белгісіз. Кей мәліметке қарағанда әуелі балалар секіріп ойнайтын орында от шыққан. Тағы бір болжам бойынша туған күн тойланып жатқанда жаққан шырақ түрткі болса керек. Алайда ғимарат отқа оранған сәтте өртке қарсы дабыл қағылмай, салдарынан көптеген адамның көз жұмуына әкеліп соққан. Әсіресе ғимараттың 4-ші қабатында орналасқан кинозалдарда көп мәйіт табылған. На самом деле странно, обычно когда пожар свет в кинозале включается. Өте таңғаларлық жағдай. Әдетте өрт шыға сала кинозалдарда жарық қосылу керек. Бірақ осы кезде жарық өшіріліп тасталып, бәз біреулер іштегі адамдарға айғайлай бастады. Өте қорқынышты болды. Ал алдын ала тергеуге қарағанда сауда орталығында өртке қарсы міндетті талаптар орындалмаған. Мысалы, өрт кезінде шығатын арнайы есіктер жабық болған. Қауіпсіздік қызметкерлері де тәртіпке сай әрекет жасамаған. Тіпті олардың кейбіреуі балалардың жоғары қабаттан төмен қарай түсуіне рұқсат бермеген. Поисково-спасательные работы продолжаются. Қазір тергеушілер күні-түні жұмыс істеп, барлық куәгерлермен жапа шеккендерден жауап алып жатыр. Оқиғаға қатысты 4 күдікті ұсталды. Оның ішінде сауда орталығына жауапты басқарушы компанияның жетекшісі мен өрт шыққан орынды жалға алған адам бар. Қазір апат орнында іздестіру-құтқару шаралары жүріп жатыр. Тергеу комитеті оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғады. Ал елдің денсаулық сақтау қызметінің мәлімдеуінше қаза тапқандарды анықтау үшін генетикалық сараптама қажет. Дәурен Ақашұлы, Жәния Оразымбетова, хабар 24. Қазақстанның сауда орталықтарында тексеріс жүргізілмейді. Бұл туралы бүгін ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Өйткені комитет әр нысанды жылына тек бір рет бақылаудан өткізуге тиісті екен. Дегенмен Кемеровадағы қайғылы жағдай өзгелерге ащы сабақ болуы тиіс. Бұрын елімізде жабайы сауда жайлаған кезеңде өрт шығу қаупі жоғары болған. Қазір бұл көрсеткіш едәуір азайып отыр. Өйткені бүгінде салынып жатқан ғимараттарда қауіпсіздік талабы қатаң сақталады. Ал еліміздің барлық оқу орындарындағы өрт қауіпсіздігі жүйесі жете тексеруден өткізіледі. Білім және ғылым министрлігі білім ордаларына осындай тапсырма беріп отыр. Оны орындау үшін әр өңірдегі төтенше жағдайлар органдарының өкілдері шақырылуы тиіс. Біздің комитетте 1068 ондай нысан бақылауда тұр. Былтырғы жылды салыстырғанда біз негізі төтенше жағдай комитетінің жеке құрамын 27 мыңнан аса нысан тексерілді. Бұл жерде 13 мыңнан аса айыппұл салынды. 469 миллион теңгеге жалпы көлемі сондай. Комитет төрағасының орынбасары Шығыс Қазақстан облысындағы жағдайға да тоқталып өтті. Өңірде су алған үйлердің саны 230-ға жеткен. Сонымен қатар 1,5 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілген. Облыста осы уақытқа дейін 21 418 текше метр су сорылған. Апатты аймақта жедел құрылған топ жұмысын жалғастырып жатыр. Бүгін Алматы қаласы мен Алматы облысының тағы да 100 ерікті көмекке аттанды.
Қарағанды облысында ауарайының қолайсыздығына қатысты ескерту жарияланды. Аймақтағы Нұра өзенінде су таси бастады. Ал Самарқан су қоймасында 26 наурыздан бастап су жіберу көлемін секундына 120 текше метрге дейін ұлғайтқан. Синоптиктер 26-30 наурызда күннің жылуына байланысты. Қарағанды облысының өзендерінде көктемгі су тасқыны болуы мүмкін деп болжап отыр. Құтқару қызметінің мамандары апаттың алдын алу үшін Нұра өзенінде мұз жару жұмыстарын жүргізді. Жалпы облыста көктемгі су тасқынына қатысты жағдай тұрақты. Өткен аптада қардағы судың қоры 2 есеге дейін қысқарған. Сонымен қатар бүгіннен бастап наурыздың 30-ына дейін ауарайына қатысты ескерту жарияланып отыр. Жауын шашын болуына байланысты жеке сектордағы жер үйлерге су кіру және автомобиль жолдарын су шаю қаупі бар. Семейдің іргесіндегі шығыс саяжайлар алқабын мамандар қарғын судан арылтып жатыр. Бірнеше күн бұрын жауын суы жерге сіңбей осы төңіректегі 5 үйдің ауласына жайылған болатын. Алайда қазір жағдай оңалғанын айтады коммуналдық қызмет өкілдері. Мұнда 10 шақты техника мен 35 адам су сору, бөгет салу жұмыстарымен айналысып жатыр. Барлығы 2000 текше метр су сорылған. Ал бөгеттің ұзындығы 400 метрге жетіпті. Мамандар қаланың басқа аумақтарында жағдай тұрақты екенін айтады. Вода практически уже на нет сошла. Қазір жағдай қалыпқа түсіп келеді. Қарғын судың беті қайтты. Төтенше оқиға қайталанбас үшін су бөгеттерін салып жатырмыз. 2 аптадай бұл ауданды бақылауда ұстайтын боламыз. Теміртау қаласындағы жылу электр орталығында төтенше жағдай болды. Ғимараттың төбесіне төселген 2 плита құлап түсті. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір қауіпсіздік үшін 3-ші және 4-ші қазандықтың жұмысы уақытша тоқтатылды. Ал 4 қазандық тұрақты жұмыс істеп тұр. Бұл жағдай металлургиялық комбинаттың жұмысына кедергі келтірген жоқ. Қазір апаттың себеп салдары анықталып жатыр, дейді ArcelorMittal Теміртау компаниясының баспасөз қызметі. Елімізде жекешелендіру талапқа сай жүріп жатқан жоқ. Бүгін мәжіліс депутаттары тиісті бағдарламаға қатысты ащы сын айтты. Әсіресе тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің активтерін сату мәселесі депутаттар арасында алаңдаушылық туғызып отыр. Әлеуметтік нысандарды жекешелендіру мәселесі де басты назарда тұр. Қазір тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің депозиттік базасы 520 миллиард теңгеден асады. Жеңілдікпен берілетін баспанаға қатысты бағдарлама бүгінде халық арасында жоғары сұранысқа ие. Сол себепті қаржы ұйымы жеке меншікке беріледі дегенді естігендер бірден алаңдаушылық білдірген. Бүгін мәжіліс қабырғасында өткен үкімет сағатында қозғалған басты тақырыпта осы болды. Какова основная цель приватизации данного объекта? Бұл мекемені жекешелендірудің басты себебі қандай? Егер ол сатылып кетсе, банк беріп отырған несиелердің ахуалы не болмақ? Ол мемлекеттік бағдарламаларға бұрынғыдай қатысуға мүмкіндік ала ма? Жаңа инвестор келген кезде салымшылардың сыйақысы не болмақ? Осы сұрақтар бізді мазалап отыр. Бұл сұраққа ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов жауап берді. Оның айтуынша, қаржы ұйымының активтері сатылса, көрсетілген қызмет сапасы артатын көрінеді. Ал нұрлы жер бағдарламасы мен тұрғын үйді жеңілдікпен беру үрдісі де бұнымен тоқтамайды. Қазіргі таңда ол Байтерек ұлттық холдингімен басқарады, бірақ біз жаңа стратегиялық инвесторды тартайық деп отырмыз. Құны, қосылған құны, добавленная стоимость қандай, жаңа басқару технологиялары, жаңа бақылау, жаңа жалпы бизнеске көз қарасы. Депутаттар жекешелендірудің ел экономикасына тигізетін оң әсерін растай отырып, әлеуметтік және ауыл шаруашылығы нысандарын сатуға жіті назар бөлу қажет дейді. Әсіресе шалғай ауылдардағы кәсіпорындарды бизнеске бермес бұрын барлық есеп қисапты ескерген жөн. Өйткені мекеменің жаңа қожайындары жұмысшылардың жалақысын уақытылы төлемей, жұртты әбігерге түсірмеуі шарт. Яғни халықтың мүддесі қашанда бірінші тұруы тиіс. Әлеуметтік нысандар, әсіресе мынау мәдениет, денсаулық, білім жағдаяттары жеті рет өлшеніп, бір рет кесілу қажет. Себебі мына өздеріңіз естідіңіздер, кейбір өңірлерде мемлекетке қайтарылған нысандардың өзінде, қайтарылғанмен де қарақолпы есігінде тұр, елге ешқандай да көмегі тиіп жатпағандығын естідіңіздер.
Айтылған ұсыныстарға сәйкес сатылымға шығарылатын нысандар тізімі тағы бір сарапталмақ. Тимур Сүлейменовтің хабарлауынша олардың қатары қысқармайды, керісінше ұлғаюы мүмкін. Қалай болса да кәсіпорындардың басым бөлігі биыл жеке меншікке берілуі тиіс, ал ең ірі компаниялар 2020 жылға дейін толықтай IPO-ға шығарылады. Дариға Ташжанова, Әділғазы Төлеміс, хабар 24, Астанадан. Мұнай бағасындағы атқошылық теңгенің нығая түсуіне оң әсерін тегізіп отыр. Өткен аптаның басынан бері ұлттық валютамыз беки түсті. Бұдан 7 күн бұрын Қазақстан қор биржасында доллар бағамы 320 теңге 60 тиын болған. Одан соң ал 26 тиын қарзандады. Ал мереке күндері нарықта сауда-саттық жүргізілген жоқ. Бүгін теңгенің нығая бастағаны белгілі болды. Таңғы және түстен кейінгі сессиялар нәтижесі бойынша доллар бағамы 319 теңге 26 тиынды көрсетті. Өткен дүйсенбімен салыстырғанда ақш валютасы 1 теңге 34 тиын қарзандады. Бүгіннен бастап Қытай қара алтынды төл ақшасы юаньмен саудалай бастады. Мұндай келісімге қол жеткізуге аспан асты елі 25 жылын сарп еткен. Олары бұған дейін сауданы юаньмен жүргізуге бірнеше рет талпынды. Алайда бәрі сәтсіздікке ұшыраған еді. Ал бүгін нәтижелі болды. Сауда келісімдері Шанхай халықаралық энергетикалық нарығында жасалады. Фьючерске INE деген атау берілді. Сауданың алғашқы минутында мұнай баррелі 440 юань 20 фенге бағаланды. Бұл ақштың 69 доллар 71 центіне тең. Бұған дейін Қытай және Азия тынық мұхиты аймағының ықпалы сезілетін фьючерстік келісімдер болған жоқ. Енді жаңа фьючерстер Қытайдың макроэкономикалық нарығына үлкен әсер етеді. Бұл өте маңызды. Егер инвесторлар жаңа келісімдерге қызығушылық танытатын болса, мұнай нарығындағы бағдарға ие болады. Осылайша юань долларды ығыстырады. Алайда бұл аз уақыт аралығында бола қоятын өзгеріс емес. Бірақ осылай болады деуге негіз бар. Өйткені былтыр аспан асты елі импорттаушы елдердің көш басында тұрған ақшты артқа сырып бірінші орынға шықты. Шығыс Қазақстан облысының Аягөз қаласында инсульттік орталық ашылады. Ол тек Аягөз ауданына емес, көршілес Тарбағатай, Жарма, Үржар ауданының халқына барлығы 200 мыңнан артық тұрғындарға қызмет етеді. Сонымен қатар перзентхананың да қызмет көрсету деңгейі бір сатыға жоғарылайды. Яғни бұрынғыдай денсаулығында күрделі кінәраты бар аяғы ауыр келіншектер Семей және Өскемен қалаларына жіберілмейді. Қазір бұл жоспарларды жүзеге асыру үшін 1 миллиардтан астам қаражат бөлінген. Оған шетелдік озық құрал жабдықтар сатып алынып, аурухананың кейбір бөлімдеріне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ең бірінші компьютерлік томограф аппараты қойылады. Енді ол компьютерлік томограф аппаратының қойылу себебі инсульттік орталықтың талабына сәйкес. Алғашқы 6 сағат 12 сағаттың ішінде тромболизисіне терапия жасауға ол өте көп көмегін тигізеді. Қайтадан қалыптасу ол өте тез болады. Мына аурухана басқаша болу керек. Операционный зал туралы айтсақ, оның да іші басқаша болу керек. Сонда біздің жерлесіміз көзін ашқанда кейбір кезде ойлап қалу керек. Мынау қай операционный, бұрын қай жердегі, мынау Европа ма, мысалы Мюнхен ба, Париж ба, мүмкін мынау біздің Аягөз ба. Сонда үлкен жұмысты біз 4 айдың ішінде істейміз. Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры Айман Мұсақожаева Италия республикасына сіңірген ерен еңбегі үшін орден кавалері атағына ие болды. Бұл марапат халық әртісіне президент Серджо Матарелланың ұсынысы бойынша тағайындалған. Ұлттық орденді Италия республикасының елшісі Стефано Раваньян табыстады. Еуропа елінің билігі Айман Мұсақожаеваның екі мемлекет арасындағы мәдени қарым-қатынасты дамытуға қосқан үлесін жоғары бағалады. Айта кетейік, бұл орден 1951 жылдан бері табысталып келеді. Үлкен артистерге береді, содан да сол орденға мен де лайықты болсам, мен өте ризамын. Содан мен айтам, мен ол менің бірақ емес сол табысым, ол біздің халықтың табысы. Сол халықтың арқасында Италияға, дағы басқа әлемге шығып, біз өздеріміз өнеріміз көрсетіп жатырмыз. Біздің қазақ ұлттық өнер көрсетіп, бар жерде жоғары деңгейде көрсетіп, мынадай орденға марапатталдық. Жер жаһанды шарлаған бабалар ізімен ғылыми экспедициясы жалғасын табады. Тарихшылар мен жиһанкездер сәуірдің 1 мен 26 аралығында Шығыс Азия мен Америка құрама штаттарына аттанып,
Қазақ тарихына қатысты жаңа деректер жинамақ. Тақырыпты Қорған Төреғожа сабақтасын. Бабалар ізімен жобасы 2016 жылы бастау алған. Осы кезге дейін экспедиция құрамындағы география, тарих ғылымдарының докторлары мен деректі фильм түсіретін топ өкілдері әлемнің 24 елінде болып, төл тарихымызға қатысты аса құнды мәлімет жинақтады. Жалпы 2019 жылға дейін экспедиция бабаларымыздың ізі қалған Еуропа, Азия, Африка, Америка құрлықтарының 50-ге жуық еліне барып, қазақтың тарихы туралы тағы да бір талай деректің бетін ашпақ. Осы жолғы сапар Жапония, Оңтүстік Корея, Қытай, ақ шелдеріне жасалады. Бұл жайында тілшілермен кездескен экспедиция мүшелері мәлімдеді. Жалпы бабалар ізін жаңғыртқан жандар биыл әлемнің 15 еліне барса, алдағы жылы тағы 10-нан астам мемлекетке жол тартпақ. Оның аясында ғұн, түркілер мен қыпшақтар мекендеген жерлер анықталып, кейін біздегі ғалымдарға сол елдерді зерттеуге ұсыныс жасау ойда бар. Себебі бұл экспедицияның саралап сараптауға уақыты тапшы. Біз Японияда 5 күн боламыз, 4 күн боламыз. Біз бәрін түгел білуге мүмкін емес қой. Ал баратын ғалымдар, олардың кітапханасында, архивінде, университетте қопару керек. Бір күн емес, бір жыл емес, мүмкін 10 жыл отыру керек тура келесер. Вот, біздікі тек қана айту, вот, көрсету. Мынау түгел жер шарын арала өтіп, біздің бабаларымыздың қай жерде қандай із қалды, соны айту. Былтыр саяхатшыларымыз 2 рет Египет пен Үндістанға барған. Сапар барысында тың дерек анықталды. Мәселен, қазақ даласынан шыққан билеушілер Үндістанды 200 жыл бойы басқарған. Соның арасындағы ең ірі тұлға Разия Султан. Бұл көп мәліметтің бірі ғана, әлі ашылмаған сыр аз емес. Мына тарихымызда айтылмай жүрген, көп көңіл бөлінбей жүрген нәрселерге қол жеткіздік. Енді оның ар жағындағы, мына басқа елдердегі, басқа жұрттардағы біздің тарихтағы алатын тұлғаларды, оларды мақтан ететін, бізге тікелей генетикалық, мәдени, тұрмыстық, дүниетанымдық тұрғыдан ең жақын болған мұрасын жеткізу осы басты мақсат. Сіздер енді осы жұмыстарды Хабар агенттігінің Қазақ ТВ арнасынан көрсеңіздер болады. Сонымен бірге әлеуметтік желілерде толықтай біз бармыз. Сондықтан сіздер соны бөлісіп, насихаттап, халықтың арасына кеңінен тарататын болсақ, бұл біздің мына рухани жаңғыруымызға үлкен бір әсер етеді деген ойдамыз. Сонымен Қазақтың шетелдердегі тарихын таратып, зерттеп, зерделеуді діттеген экспедиция өкілдері тағы да жолға шықпақ. Жиһанкездерді бүгін кезекті сапарға шығарып салдық. Ғылыми экспедиция мүшелері бір ай көлемінде 4 шақты елді шарламақ. Кейін көз көріп, құлақ естіген мәліметтер бойынша бірнеше бөлімнен тұратын арнайы деректі фильм әзірлейді. Ал оны алдағы уақытта Қазақ ТВ арнасынан тамашалай аласыздар. Олай болса, аға, ақжол. Рахмет. Қорған Төреғожа, Әділғазы Төлеміс, Ербол Дайыров, Хабар 24, Астана. Дәл қазір Болгария және Қазақстан футболшылары Венгрияда жолдастық кездесу өткізіп жатыр. Матчтың алғашқы бөлігі жерлестеріміз үшін сәтсіз басталды. Болгария құрамасының сапындағы Ивелин Попов 23-ші минутта мергендігімен көзге түсіп, есеп ашты. Ойынның екінші кезеңінде біздің футболшылар таразы басын теңестірді. Әзірге есеп 1-1. Ойынды Хабар арнасы тікелей эфирде көрсетуді. Еске салай, Қазақстан құрамасының тізгінін болгариялық маман Станимир Стойлов ұстады. Оның қоластындағы қазақстандық футболшылар 23-ші наурыз күні Венгрия құрамасымен өткен жолдастық кездесуде үйлесімді өнер өрнегін көрсетіп, 3-2 есебімен жеңіске жеткен болатын. Талғат Байсуфинов баптайтын Қазақстанның жастар құрамасы ертең Еуропа чемпионатының кезекті іріктеу матчын өткізеді. Біздің футболшылар Астана аренада Люксембургпен кездеседі. Былтыр біздің құрама осы қарсыласын сырт алаңда 2-1 есебімен ұтқан болатын. Футболшыларымыз қарымта кездесуге де тас түйін дайын секілді. 3 күн бұрын Францияға ұпай ұстатқан Байсуфинов шәкірттері енді жеңіске жетуге ұмтылады. Бас бапкері негізгі құрамаға бірнеше өзгеріс енгізетін секілді. Мысалы, жартылай қорғанысы Иван Антипов күшейту мүмкін. Француздарға қарсы ойында 2-тайымда алаңға шыққан Самат Шәмшінің де алға
алғашқы минуттан-ақ матчқа араласатыны анықталған сыңайлы. Рас, нақты кімдердің ойынды бастайтыны ертең белгілі болады. Ең бастысы, жастар құрамасында жарақат алған ешкім жоқ. Қазақстан мен Люксембург арасындағы матч ертең Астана аренада кешкі 7-ге белгіленген. Ардақты көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыз қосылып болсын, эфирде амандықта қайта жүздескенше.